14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Біз үш адамды қатыстырып, шағын тәжірибе жасап көруді шештік. Олар пернетақтаның көмегімен 50 сөзді, яғни 337 белгіні қанша уақытта жазар екен. Бұл белгілер A4 форматындағы ақпарақтың 4-тен 1-іне теңгеледі. Бастаймыз. Бірінші қатысушы Бағдаулет, жасы 26-да. Ол қазір бір компанияның есепшісі болып жұмыс істейді. Күнделікті кіріс-шығыс есептерді жазу үшін пернетақтаға жиі үңіледі. Бір сөзбен айтқанда онсыз тірлігі бітпейді. Сол терімінің барлығын ол көпшілік адамдар сияқты үш саусақпен басады. Терім аяқталды. Бағдаулет 337 белгіні 2 минут 28 секундта жазып болды. Келесі қатысушы. Мен өзім. Сонымен жарайды. Алтынбек, 27 жаста. Мен 7 саусағымның көмегімен пернетақта пернелеріне қарау арқылы мәтін жазып келем. Мәтінді компьютерге жазуды университет қабырғасында жүргенде бастасам да, әлі күнге дейін 10 саусақпен жазуды үйренбедім. Мәселе оның қиындығында емес, аса мән бермегендігімнен болар. 10 болмаса да, 7 саусақтың өзі жаман емес деп ойлаймын. Жақсы, мен болдым. 337 белгіні 2 минутта бітірдім. Әрине, Бағдаулетке қарағанда жылдамырақ. Үшінші қатысушымыз жомарт болса, соңғы 16 жылдан бері пернетақта бетіне бір қараған емес. Оның 10 саусағында пернетақтаның пернелеріне әбден орныққан. Соқыр терімен жазуды ол өз бетімен үйренген. Ешқандай үйрететін бағдарламаларды қарамаған, ешкімнен сұрамаған. Мұқтаждық болып соған сәл талпынған және онсы жүзеге асқан. Бүгінде сол соқыр терімінің арқасында араб, қазақ, ағылшын мәтіндерін, яғни үш тілдің әліпбиінде де соқыр терімімен тере береді. Сонымен ол 337 белгіні бар жоғы 50 секундтақ басып тастады. Керемет. Әрине, ол Бағдаулеттен 3 есе, ал менен 2 есе тез жазды деген сөз. Қайсысы қолайлы екенін сізде сезіп отырған шығарсыз. Соқыр терім уақыт үнемдеуге, тез жазуға мүмкіндік береді. Енді осы жерден жомарттың тәсілін қалай үйренуге болатынына тоқталайық. Оны жүйкеңнің өз үйретсін. 10 саусақпен жазалатын сол ғой. Ең алдымен осы сұқ саусақ дейді ғой, осы екі саусаққа мән бергеніміз дұрыс. Осы екі саусақты байқап отырсаңыз, мынандай жерде екі кертігі бар. Осы екі саусақты, егер жас балалар болатын болса, осы екі саусақты қояды осы кертікке. Жас балалар болса. Ал үлкен кісілер, ортаңғы саусақты қойған жөн. Әр саусақтың өзінің зонасы бар. Сол жерде ғана қимылдап жүреді әр саусақ. Сол жағдайда енді мына ортаңғы саусақты қойдық, мынаны былай қойдық, сонда былай қойдық. Бұл ересек адамдарға арналған варианттың қандай қиыншылықтары бар? Ол жағдайда мынау кішкене бөбек дейді ғой, осы саусаққа үлкен күш түседі. Өйткені біздің қолымыз, алақанымыз біраз жерді қамтиды ғой. Қамти алатын болғандықтан біз осы жерде ғана жүреміз де, ең күшті мынаған бере саламыз. Өйткені біздің саусағымыз жететін жерге көбірек әріпті бере саламыз. Және кирилл жүйесінде де, латын жүйесінде де осы аймаққа өте аз қолданылатын әріптер қойылған. Мына кішкентай бөбекке де үлкенірек аймақты беріп қоямыз. Бұл жақта да өте аз қолданылатын әріптер бар. Сондықтан жас балаларға арналған вариантты қолдансаңыз да,
үлкен кісілерге арналған тәсілді қолдансаңызда, онда тұрған ешбір айырмашылық жоқ. Бұл бір мәселе. Енді осы төрт қатарға келейік. Біз өздеріңізге белгілі 2025 жылы латын графикасына түбегейлі көшіп кеткелі жатырмыз. Бірақ енді қазақ халқы осы уақытқа дейін кирилл графикасын қолданып келе жатырмыз ғой. Әлі 8 жыл бойына осы графиканы қолданамыз әлі. Сондықтан осы бойынша түсіндіре берейік. Кирилл графикасын үйренем деген адам бірінші қатар, екінші қатар, үшінші қатарды алдымен үйреніп аламыз. Кирилл графикасын үйренем деген адам осы үш қатарды ғана алдымен үйреніп аламыз. Бірінші сабақ, бірінші дәріс 4 әріп бойынша болады. Сіз үйренем деген кезде осы 4 әріп бойынша үйренесіз де, одан кейінгі күндерде 2-2-2 әріптен қосып кете бересіз. Ол әріптерді қай жақтан қосамыз? Екінші сабақта екі шетіндегі әріпті қосамыз. Осылай, ол екінші сабақ болды ғой. Үшінші сабақта осылай қосып кете береміз де. Яғни, бірінші, екінші, үшінші қатар дедік қой. Осы үш қатардың ортаңғысын бітіріп аламыз. Ортаңғысын бітіріп алған кезде сізде 4 сабақ болады. 4 сабақты сіз 4 күнде үйренуіңіз мүмкін, ақырын үйренетін болсаңыз. Мен адамдарды білемін, жақсы үйреніп жүрген, үйреніп жатқан. Мәселен, бір дәрістің өзіне 3-4 сағат арнайды, 2-3 сағат арнауы мүмкін. Көп емес, де? Көп емес. Осыны бітіріп алғаннан кейін, енді өзіңіздің, мен енді сіздерге самоучкамын деп отырмын ғой, өз бетімше үйренген адамын деп отырмын ғой. Не жоғары қарай кетсеңіз болады, жаңағы кетік бар дедік қой, кетікті ұстап отырасыз да. Не жоғарғы әріптерге көшсеңіз болады, екі әріп. Осылай, екі әріп, екі әріптен. Немесе төмен қарай көшсеңіз болады. Ең негізгі мәселе осы кетіктің, осы екі кетіктің төңірегін бітіріп алғаныңыз жөн болады. Төңірегін бітіріп аласыз да, ақырындап жан-жаққа қарай тарай бастыңыз. Жай-жай, екі әріптен асуға болмайды. Екі әріптен асуға болмайды. Үшінші, яғни негізгі мәселеге келетін болсақ, сіздің перне тақтаңыз, мына клавиатура дейді ғой, сіздің мына перне тақтаңыз, сіз егер кирилл графикасын үйреніп жатқан болсаңыз, сіздің перне тақтаңызда кирилл болмау керек. Негізгі шарт кирилл болмау керек. Мәселен, мынау менің өзімнің төл перне тақтам. Бұл жерде тек қана латын графикасы қойылған. Маған кирилл жазған кезде ол жерде кирилл әріптерінің көрініп тұрғаны мен үшін керек емес. Алла қаласа үйренем деп жатсаңыздар, сіздерге де қажеті жоқ, қажет болмай қалады. Шарт түсіндіңіздер ғой да, сіздің перне тақтаңызда ол әріптер жазылып тұрмау керек. Яғни сіздің перне тақтаңыз латын болса, сіз кирилл әріптерін үйреніп жатқан болуыңыз керек. Немесе сіз латын үйреніп жатқан болсаңыз, сіздің перне тақтаңызда латын болмау керек. Ал енді осы жерде қай әріп бар екендігін сіз алдымен көріп аласыз. Қалай білеміз деген сұрақ туындайды ғой. Алдымен көріп аласыз екі әріп. Бүгінгі, яғни жаңа сабақтағы екі әріпті сіз көріп аласыз. Көріп алғаннан кейін одан кейін көрмейсіз болды. Енді үйренем деген ойдасыз ғой, үйренем деген ниеттесіз ғой. Сондықтан өзіңізді өзіңіз алдамағаныңыз жақсы да. Мен айтар едім, ең алдымен адамда құлшыныс болу керек деп ойлаймын. Бір адамға оңай болды, мәселен мен тұрмын өз алдарыңызда, мен үшін оңай болды. Мен айтар едім, әрбір үйренем деген адамға, яғни сіз үшін оңай болады деген сенімдеміз. Осы нәрсені әрбір қазақ білсе екен деп арнайы көрсетіп отырмыз. Сонымен, қош сау болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.